Сәлеметсіздер ме, құрметті білімгерлер. Мен Жансүгіров колледжі құқықтық пәндер оқытушысы Абзал қызы Гүлмира. Бүгінгі пәніміздің атауы қылмыстық құқық. Сабағымыздың тақырыбы саяси құқықтар мен бостандыққа қарсы қылмыстар. Сабағымыздың мақсаты. Қылмыстық құқық бойынша саяси құқықтар мен бостандыққа қарсы қылмыстарды талдап, азаматтардың конституциялық құқықтары мен бостандықтарын еске түсірейік. Бағалау критерийлері. Сабаққа қатысу 10 балл, өз пікірін білдіру 20 балл, үй тапсырмасын уақытылы өткізу 20 балл, сабақтағы белсенділігі 20 балл, ғылыми көзқарасын білдіру 10 балл, материалды толық меңгеру 20 балл. Сабағымызды мегашабыл әдісімен бастайық. Қазақстан Республикасының Конституциясында азаматтардың қандай құқықтары мен міндеттері айтылған? Екінші сұрақ. Адамның және азаматтың конституциялық және өзге де құқықтары мен бостандықтарына қарсы қандай қылмыстық құқық бұзушылықтарды білесіз? Үшінші сұрақ. Адам құқық жөнінде жалпыға бірдей декларация қашан шығарылды? Осы сұрақтарға жауап беріп өтейік. Керекті жерін өзімізге жазып алып отырайық. Енді қысқаша видеоға назар аударыңыздар. Дөңгеленген дүниенің әр тарапында өмір сүріп жатқан әлем елдерінде адам құқығының қорғалуы қандай дәрежеде? Мысалы, жапондықтар ар-намыс мәселесін бәрінен жоғары қояды. Нағыз жігіт болу самурай болудан басталады. Ол өзінің және өзгелердің құқығы үшін жанын беруге дайын жандар. Сондықтан ұяттан өлім күшті деп санайтын самурайлар қауіп төнгенде өзін құрбандыққа шалудан тайынбайды. Олар осылай өз құқығын қорғап қалады. Жалпы жапондықтарда отбасылық тәртіпке ерекше бағынады. Шаңырақтағы 5 адамның біреуі, қалған 4-өнің басшысы. Жапон халқының қайсарлығы соншалық, бір қылмыс үшін бүкіл жанұя немесе түгел бір көшенің тұрғындары жазалануы бек мүмкін. Ал үнді халқы керісінше нәзік, момын және жанашыр болып келеді. Бұл елдің жастарының әдептілігі сондай, үлкендерге тіке қарап қарсы пікір айта алмайды, өз қалауларымен отбасында құра алмайды. Сондай-ақ миллиардтар елінде жесір әйелдерді адам құрлы көрмейді. Ең ауыр жазалар да жесірлерге тағайындалады. Олар өз қиындығы туралы ешқашан заң орындарына барып шағымдануға құқы жоқ. Тіпті ешқандай заңның шешімінсіз ақ жамылған әйелдер өлім жазасына кесіле береді. Жалпы Азия елдерінде әйелдер еркектің қабырғасынан жаралған деген қағида мықтап орын алған. Иранның оңтүстік аймағын мекендейтін қашқайлықтарының әйелдері пәктік пен адалдықтың, талпыныс пен төзімділіктің үлгісі болып табылады. Олар барлық істе ер адамдарға көмекші. Жұмыстың ауыр жеңіліне қарамайды. Үйде отағасының билігі үстем болғандықтан ер кісілерге жанарын тіктеп қарап, дауыс көтеріп сөйлеуге құқы жоқ. Әйелдер құқығы әйел теңдігі деген ұғым әсіресе батыс елдерінде кең тараған. Бірақ бұл айтылғандар Нидерланд әйелдеріне еш қатысы жоқтай. Себебі нидерландтық әйелдердің барлығы да өз қалауы бойынша еркін өмір сүреді, мансап қумайды. Арнайы қызметпен шұғылданатындары да тым аз болады. Онда да мұнысын тек қосалқы қызмет деп қарайды. Сондықтан Нидерланд әйелдер туралы өзге батыс елдерінің көзқарасы әртүрлі. Біреулер оларды ақылды десе, енді біреулері дәстүршіл, ескішіл деп жазғырады. Адамның саяси құқықтары, адамның мемлекеттің саяси және қоғамдық өміріне араласу мүмкіндіктері. Бұл құқықтарды жүзеге асыру үшін азаматтардың арнайы органдарды ескертуі және заңды сақтау мақсатында олардың бұйрықтарын орындау шарт. Адамның саяси құқықтарына мыналар жатады. Адамның азаматтық алуға құқығы, сайлау құқығы, ар-ождан еркіндігі, ақпарат алу құқығы, тағы басқа құқықтар жатады. Азаматтардың саяси, әлеуметтік және басқа да құқықтарына қарсы қылмыстық жауаптылық нормалары Қылмыстық кодекстің 4-ші тарауында көрсетілген. Бұл қылмыстық заң нормаларын азаматтардың конституциялық осы құқықтары мен бостандықтарын қорғауда аса маңызды рөл атқарады. Айтылған
қылмыстық топтың объектісі азаматтарының конституциялық құқықтары мен бостандықтары саналады. Қылмыс объектісі жағынан адамның азаматтың құқықтары мен бостандықтарын тегі, әлеуметтік лауазымдық немесе мүліктік жағдайы, жынысы, нәсілі, ұлты, тілі, дінге көзқарасы, сенімі, тұрғылықты жері, қоғамдық бірлестіктерге қатыстылығы, немесе өзге де кез келген жағдайлар бойынша тікелей немесе жанама шектеу арқылы жүзеге асырылады. Көрсетілген құқықтары мен бостандықтарды тікелей шектеу деп азаматтың конституциялық құқықтары мен бостандықтарын оның белгілі бір ұлтқа, дінге, нәсілге жататындығын немесе басқандай белгілеріне байланысты бұзу. Көрсетілген белгілер бойынша жанама түрде шектеуге, азаматтардың жалақысын кеміту мамандығы немесе тиісті кәсібі бойынша еңбек етеуіне жол бермеу, көрсетілген белгілер бойынша оларды үнемі мінеу, сынау, олардың өз ойларын, пікірлерін айтуына жол бермеу, көрсетілген пікірлер бойынша немесе басқа да әртүрлі кемсітулер жатады. Қылмыс құрамы формальдық. Ол осы заңда белгіленген тең құқықтылықтар мен бостандықтарды тікелей немесе жанама шектеу орын алған уақыттан бастап аяқталған деп танылады. Субъективтік жағынан алғанда аяқталған қылмыс тек тікелей қасақаналықпен істеледі. Кінәлі адам азаматтың конституциялық тең құқықтарын бұзатындығын сезеді. Қылмыстың субъектісі 16 жасқа толған кез келген адам. Адам өзінің қызмет бабын пайдалана отырып, немесе қоғамдық бірлестіктің жетекшісі осы әрекеттерді жасаса, онда олар осы қылмыстың ауырлататын түрі бойынша жауаптылыққа тартылады. Қылмыстық кодекстің 141 бабының 2 тармағы. Көрсетілген ауырлататын қылмыс құрамының субъектісі арнаулы лауазымды адам немесе қоғамдық бірлестіктің жетекшісі. Олардың түсінігі қылмыстық кодекстің 228-307 баптарында айтылған. Сабағымызды бекіту мақсатында сиқырлы қобдиша әдісін қолданайық. Бірінші сұрақ. Конституциямызда адам және азаматтардың қандай құқықтары мен бостандықтары белгіленген? Екінші сұрақ. Саяси құқықтарға қандай құқықтар жатқызамыз? Үшінші сұрақ. Қылмыстың субъектісіне кімдер жатады? Осы қойылған сұрақтарға жауап беріп өтейік. Енді сіздерге үй тапсырмасын айтып өтейін. Үй тапсырмасына бірінші сұрағымыз. Қазақстан Республикасында қандай нормативті құқықтық актілерде адам және азаматтың құқықтары мен бостандықтары туралы айтылған? Талдаңыз. Екінші, адам және азаматтың құқықтары мен бостандықтарына қарсы қылмыстарға мысал келтіріп, талдаңыз. Үшінші, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 141, 146, 147, 150, 151, 155 баптарын талдаңыз. Назарларыңызға рахмет.